тағдыр. Тағдыр туралы айтылғанда бізде көп сұрау жаралады. Алардың біреуісі үй бүлі. Біз тағдырға жазылған кешіменен жашағанға, баш қошқанға мәжбүрбіз бұ. Үйленген кешіменен бақытлы жа бақытсыз болушуызда тағдырға жазылып қойылған ба? Аллах, тағдырыма бақытсыз біреуіні жазып қойған болса, менде емне күні? Ұшыл сияқты көптеген сұраулар пайда болады. Менің кімменен үй бүлі құрарым, кімменен жашарым тағдырға жазылған ба деген сұрауының өзі қызық сұрау. Шексіз іліміменен бүт нәрсені білген езелке Аллах, бізде кімменен үй бүлі құрып, кімменен жашарымызды қантып білбей қалсын туралы. Бұл сұрауға жауап беруден бұрын тағдыр деген емне қысқаша тоқтала кетсек. Тағдыр бардық нәрсенің, өтмүштің, ұшырчақтың және келешектің Аллахтың ілімінде жазылышы. Башқаша айтқанда, Аллахтың ілімінің бір түрі десек та болады. Мұны түшіну үшін бір мысалды қарап көрелі. Су. Су 100 градуста қайнайды. Китепте 100 градуста қайнайды деп жазылған. Еми, су китепте жазылған үшін ошонча градуста қайнайды десек тура болуы? Жоқ, әлбетте тура емес. Анткени, суынын практикада көп жолы ошонша градуста қайнағандығы анықталған. Анан, китепке 100 градуста қайнайды деп тақ кесе жазылған. Демек, ошонша градуста қайнары мағылым болған үшін жазылған. Тағдырда дал ұшыл сияқты. Алла, бардық нәрсенің қачан, қайерде болуырын біліп жазып қойған. Жазып қойғаны бізді мәжбүрлайды. Андықтан, үй бүлі құруда тағдырға жазылған нәрсе. Үй бүлі құру мәселесін екі жақты қарашыңыз керек. Біріншісі, Алла өзінің езелкі іліміменен, аялменен, еркектен өз қалауларыменен үйленөрін білген. Ұшыр келгенде аларын қалауларын ішке ашыру үшін тағдыр дептеріне бірі-біріменен үйленшет деп жазып қойған. Жоғарғы мысалға таянсақ, ілім, теория, мағлұматқа, практикаға көз қаранды деген ереже келіп шығады. Ұшыл ережеменен қарай тұрған болсақ, тағдырға үйленшет деп жазып қою да алардың қалауларына баш иеді. Жүнікі тілменен айтқанда бұлар бірі-бірімен үйленсін деп емес, үйленшет деп жазылған. Демек бұл жазу адамды мәжбүрлайды. Екінші жағы. Тағдыр геде шүгір қылуға, же болмаса сабырдылыққа үйрету үшін адамдың қалауын еске албай тұрып, екі кішіні жолықтырады. Аларды бірі-бірімен баш қоштырады. Егер мұндай баш қошу жақсы, бақ тапқан үй бүлі болып кетсе, аял менен еркектен шүгір талап қылынады. Аларға ұшынтып шүгірді үйретеді. А егер мұндай үй бүлі құру ойдағыдай емес, начар болып қалса, аларды сабырдылыққа үйрету үшін Аллах сынау берген болады. Аллах геде еркекті аял менен, геде аялды еркек менен сынайды. Ошондуктан бардық үй бүлі құрған адамдарда алардың қалаулары еске алынышы керек деп бір тарапты қарау тура емес болып қалады. Әлбетте, үй бүлі құру адамдың таңдауына қойылған. Бирок жоғарыда айтқандай геде Аллах бізді сынау үшін күтпеген адамға жолықтырады. Бұл тағдырдың екінші тарауы. Бұл жерде дағы біз біліп ала тұрған үкім ережелер бар. Егер адам бір нәрсені қаласа, бірақ